Украина майджилеры Луганск вилеетінан Сватова шиерінде ерлешкен ишгалжилерінан базасын ұжыметті. Баштапта қайдеткенлеріне көре анда бұлынған ишгалжилерінан 170 иляк олған. Бұнен берабер Навайдар янында ишгалжилерінан техникасы да ұжыметілген. Бұл ұжым вақтында тахменен 50 фарқлы техника іштен шықарылы баяғы селя едеклері йоқ етілген. Рашистлерінан жебе сызығы ишгал етілген Донецк шиерінден узақлаштырма, интылулары оғырсызлыққа оғырай. Рашистлерінан бірчоқ инсан ғайыплар олғаны үчін олар ишгал етілген территориялардан еркеклеріні ордуға алып кетелер. Мисал олырақ, Енакевада Маденжелек заводынан 500 хадиміне ордуға желп намелер келді. Да, дөрт атыжылар бөлігіні рашистлер Забайкальеде азырлай. Комплектування офіцерських посад в зазначених батальйонах здійснюється за рахунок викладачів Далекосхідного вищого загальновійськового командного училища. Раніше повідомлялось про формування морського стрілецького полку на базі Чорноморського вищого військово-морського училища у тимчасово окупованому Севастополі. Російське військове керівництво під час формування зазначених підрозділів продовжує застосовувати практику часів Другої світової війни, що свідчить про суттєві проблеми і прорахунки. Рашистлер Бахмут шиерінде чок катлы эвні ұжыметті. Уч подъезд веран олған. Донецк вилеетінің арби мемуретінің йол башчысы Павел Кириленко қайдеткеніне көре, кечесі рашистлер учакларынан бомбалар ташлаған. Веранелер түбінде аляда инсанлар қала біле. Рятівники зараз гасять пожежу. Поліцейські парамедики обходять територію, щоб з'ясувати, кому потрібна якась допомога медична або якась інша. Спілкуються з громадянами, щоб хоч якось їх заспокоїти. Руйнування дуже суттєві, дуже потужні вибухи були. І зараз рятівники гасять пожежу, яка виникла внаслідок вибуху. Будуть шукати під завалами людей. На третьому етажі взорвався. Я думав, що то снаряд, а це другий. Ну, перед этим я шум двигателя слышал реактивного. Бунен берабер Хромова қасабасы да ұжыметілді. Анда бір ерлі сакин яраланған. Сиверскте расшышлер екі шахси евіні ұжыметкен. Велейет ел басшылығы іч бір телекесіз ер қалмағаны үшін сакинлеріні тахли елмаға чағыра. Рашистлерге Украинаның Женевінде критик инфраструктураны ұжыметмеге ярдым етежек еді, ама апсханеге оғырады. Украина телекесілік қызметі Миколаев шиерінде Русия агенті тұтылғанны хабер етті. Анда қайд еткенлеріне көре тұтылған кіші жебе сызығына яқын олған Исетов шыркетлерінің ресімлері ве геолокацияларына ишгалжелерге бере екен. Исетов мевсімі башлығаны вақыт рашистлер бұл объектлеріні ракеталарынен ұрып сакинлеріні суықта қалдырмақ керек еді. Дженг шарайтлерінде девлет хайнлігі қабаты избатланса шекленген эбедиен апсханеге ташлана біле. Поле зору агресорів він потрапив через прокремлівські погляди, які поширював у своєму оточенні. Для використання ворожих вказівок зловмисник здійснював фото та відеофіксацію об'єктів із прив'язкою до місцевості. Потім передавав ці матеріали із детальним описом російському куратору через анонімний телеграм-канал. Встановлено, що у разі захоплення міста загарбники обіцяли йому гарантії безпеки від репресивних дій окупаційної адміністрації. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами злочинних дій. Украинаның ишгал етілген территорияларында Русия идарежелері дерал Русияге қошылмақ керекілігі аққанда бір ағыздан айты башлады. Донецк, Луганск, Запорежье ве Херсон вилеетлерінің ишгал етілген қысмыларында сентябрінің 23-ден 27-сіне қадар сөзді референдумлар кешірмеге істейлер. Санкедерсін жемаатшылық риджа етті дейлер. Мисал олырақ Херсон вилеетінде мұражат еткен жемаатшылық башында Владимир Овчаренко о вилеет шурасында коммунистер фырқасындан депутат еді. Соңғы жылдары есе не фақаджы ве маргинал. Русия думасының спикері Вячеслав Володин қайд еткеніне көре, Русия парламенті мұтлаққа бөре беруге қол тұтар. Вы согласны с этим? И они должны это понимать сегодня, что мы ждем
от них свободного волеизъявления. Ижгалджилер Украина ордосы яқынлашқанны дуйып сақты референдумларына Русияда аскерлікке мечбури чағыруыны илян этмек үчін қуллана біле. Бұны Луганск вилаетінің арби мемориетінің елбасшысы Сергей Гайдай қайд етті. Це спроба все ж таки закріпити ці території так, як є зараз, щоб лінія проходила по лінії фронту цих територій. І друге, це дасть можливість при подальшій деокупації наших українських областей, які тимчасово деокуповані, Росія вже може визнати, що є такий напад України безпосередньо вже на Росію, і тоді буде оголошена війна, і вони зможуть робити мобілізацію вже примусово. Русияның уйдырмалары бір шейге тесіретмездей Украина тышышлері назері Дмитро Кулеба. Ані фейкові референдуми, ані гібридна мобілізація нічого не змінять. Росія як була, так і залишається державою-агресором, яка незаконно окупує частину української землі. Україна має повне право звільняти свої території і буде надалі звільняти їх, щоб там не казали у Росії. Латвияның тышышлері назері Эдгарс Ринкевич халқара жемаатшылығына сақты референдумлар кешірілежегіні тақбих етмеге чағырды. Бұл Русия шантажы дей. Керчектен есе бұл сақты референдумлар Украин ордосы ве Украинаға ічте тесір етмейджек. Украина президент офисының елбасшысы Андрей Ермак референдумлар үле шантаж Русиядегі мобилизацияға тесір етмес дей. Украина Русия меселесіні чезер деді, чүнкі телікені тек кучнен еңмек мүмкін. Сөзде патлай жәлі, цақланмасы бойынша Шекленов ижғалетілген қырымда тақыплер кечірмек үшін популяр бір маддедір. Бұнақ меджет сезосында диверсия давасы бойынша тұтылған меджелес рейсінің бірінші муавина Нариман Джелял өз мектубінде яза. Оның сөздеріне көре сезода патлай жәлі мадде цақланмасында қаба атланған Ирина әлі танышқан. Сөз кефеден әм шыреве жемат журналисты Ирина Данилович аққанда кете. Джелял қайд еткеніне көре қомшы камераларда Номан Челебиджихан батальонына аляқасы бар деп тұтылған бір чоқ қырым татарлары бар. Найважче завдання – пояснити людині, що не слід очікувати хоча б мінімального жесту справедливості від цієї влади. Її тут просто нема, навіть за звичайними кримінальними статтями. Що вже говорити про політичне переслідування? Але не можна і нищити надію. Саме тому Альона та Ірина потужними голосами кожного дня спочатку співають «Я свободін» Кіпєлова, а потім «Червону руту», чи то зізнаючись у коханні якомусь хлопцю, чи то згадуючи про кохання до неї, до України. Қырымдаки абиделерде қанунсыз қазма ішлеріні идаре еткенлер, Қырымның археология институты, Ярмаданың тарихы ве археология меркезлері, институтының ижгалджелер ел башчылары меденет мирасына зарар кетірмесінде шеклене. Бұны Қырым прокуратурасында хабер еттілер. Ярмада ижгал етілгенінден сон 2015-20 сенелер арасында шекленгенлер, Бақшысарайдаки қадеми ескі кермен Қоба шиыр территориясында қанунсыз қазма ішлеріні кечірген. Прокуратураның мәліматына көре, оларда ижгалжелер үкіметі берген сақты весекалардан ғайры, дегер весекалары йоқ екен. Протягом 8 років окупації Росія та її окупаційна адміністрація сприяє проведенню незаконних археологічних розкопок і розвідок на території півострова, що спричиняє руйнування об'єктів культурної спадщини України. Також окупанти проводять незаконні реставрації таких об'єктів задля викривлення історії Криму та демонстрації її російської складової.